Құран – ол ислам дінінің баға жетпес қайнар көзі. Оның мазмұнында тек құлшылық амалдары ғана емес, сондай-ақ адамның өмір сүру қағидалары, қоршаған ортамен тығыз байланыс құру, түрлі сынақтар, ащы мен тұщыға төзе білу, отбасын сақтап қалудағы ер мен әйелдің және бала мен ата-ананың қарым-қатынасы секілді барлық өмірдің мәнін паш ететін теңдессіз құндылықтар толық баяндалған. Құран ол өмірдің шырмауынан шыға алмай, қараңғы түнекте қалған адам үшін бағыт-бағдар секілді. Сондай-ақ Құран ол бір 7-ші ғасырда түскен көнерген тарихи кітап емес. Ол көкірек көзін ашып, ақиқатты іздеп келген әрбір адам үшін шамшырақ іспетті. Ұлы тұлға Ыбырай Алтынсарин «Кел балалар оқылық» деген қанатты сөздің түп тамыры сонау Құранда алғашқы түскен «Оқы» деген аятынан алынған. Сондықтан достар, егер сіздер осындай баға жетпес Құран аяттарының мағынасын бойлап білгіңіз келсе, онда біздің арнайы тәпсір курсына жазылыңыз. Онда сіз өміріңізге қатысты ең маңызды деген ақпараттар аласыз. Ең бастысы, жаратқан Аллахтың біздерге не айтқысы келгенін түсінесіз. Бұл әрбір мұсылман үшін білуі тиіс дүние. Ендеше достар, көрсетілген ақпарат бойынша хабарласыңыздар. Біз сіздерді кезекті курста күтеміз.